ұнайды, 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 ұнайды. Маған осы шоу ұнайды, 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 ұнайды. Сонымен елестетіп көрейік, егер де бұзақы жігіттер, мәдениетті жігіттер және де әдемі қыздар бір жерде кездесіп қалса, қалай болады екен? Олай болса, түн, караоке, бар. Қошеметтер. Көресің көк байрағын, жаса мәңгі, қазағымның жігіттері. Родной, қалай? Родной ғой, жігіттер, сендер үшін ғой, конкретно. Қайтадан қой жүрші, қайтадан қой Жігіттер, жүрші. жігіттер, оу, жігіттер. Тұра тұрсаңдар, шамалы мәдениет сақтап, сәл қарасаңдаршы. Біз де айтайық та, адамымызға келіп отыр ғой мына жерде өлең айтуға. Біз өзіміз білеміз, мен бауырым армиядан келген. Очередь, очередь Сәл сақтайық. қарасаңдаршы, 12 рет айтып жатсыңдар ғой уже. Не деп түсінсем? Не деп түсінсем, а? Не вот одной нормально бәрі. Не қыл деп отыр, ана естіліп жатқан жоқ құлағыма, серьезно. Шамалы айқайлап, шамалы дауыстарын шығарып сөйлеңдерші, жігіттер. Не бөпейсіңдер ме, не серьезно? Демалып отыр, демалып отыр. Нормально, армиядан келіп отырмын бүгін. Все, ренжімеші, девушка. Все, давай. Родной, осы мен сенен бірдеңе сұрайын деп едім бар ғой. Осы неге армиядан армияға барып келеді адамдар да? Келгеннен кейін неге армиядан өйстіп түйелі болып киініп келесіңдер? Не деп түсінсің? Не деп түсін, а? Не деп түсін, а? Просто сұрап отырмын, родной. Действительно, не айтып отырсың, жігіттер, құлағы естімейді, пулеметчик болып шамалы дауыстарын шығарып сөйлеңдер, жігіттер, по возможности ғой. Шошып кеттім ғой. Әскер деген оңай емес, жігіттер. Диджей, караокеде отырған бала қосып жібересіз бе бір өлең? Я для тебя хочу, я люблю тебя, ты моя, моя, я для тебя, ребенок. Я люблю тебя, я для тебя хочу, ты для меня, я люблю тебя. Классно поете, ребята. Нешінші класс дейді? Классно. Классно поет. Қазір поетті көрсетемін ғой мен қазір. Көрсетші, родной. Қыздар кеп қапты енді, арнайы қыздар да. Өзіңнің бұрын... Караоке жаңа қойшы, коронныйымды қойшы мен, коронный. Давай, отморозксың сен, давай. Ка, айтады ка. Саған айтады. Родной, поддержка! Ура! Ура! Қимайтын жан екенсің қапиядан, қамау кеттің қайда қапияда шіркін. Ай, нормально айтады ма? Мен доспағым ғой. Мөлдір жанарың ай, қиылған қабағың ай, сарланған тамағың ай. Все, все, болды, болды, родной, до конца айтпа, до конца айтпа. Нормально, қалай? Қорлап отқан сияқты алар. Нормально, нормально, кей, отыр. Это вам от вон того столика. Эй, братишка, бергеш, бергеш. Делай, делай, делай. Это вам от этого столика. Құйшы, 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 біз по-братски, демалып отыр едік, құйшы. Армиядан келді, Нормально. Я люблю вообще зарубежные песни. О, моя сладость, сен үшін ғой, жаным, қазір күте тұр. Екі цепочка для вас. I believe I can fly like a to me. I never used high. When the Lord of my summer, baby, I like to lose my fat and the lows of me. Second the lows. Отшека мұрныңа болевой салып тастаймын бір ішке. Родной, давай. Конкретно, абыройды көтеріп тастаймын ба осы жерде? Болды ғой. Кім? Диджей. Караокеде, ана мен үнемі айтатынымды қойшы. Зарубеж. Ей! Бұл емес, басқа. Үнемі айт. Ей, бұл емес. Ей! Мынау бас дей ма? Берші, мишкені берші. Аха. А, осы 243 деген, а? Зарубежный дейсің ғой. Маша, саған дейсің ғой. Машаня. Хлопанье, давай. Е. Эфибири форум. Эфи. Әне. One shot. Басталды. Дұрыс, дұрыс. Мощь, мощь. Дос балам айтып жатыр. Давай, родной, сынды ғой мына, сенікі ғой бүгін. Чё там? Как мое преступление? Алтайдың ар жағынан деген қалай нормально кетті ғой, а? Сол сізге специально для вас. Это, может, к тебе домой? Чё, не глухарь, что ли, чё? А чё молчишь? Или мальчик, как говорят? Құтта күтетесің бе? Тағы бір өлең бар еді. Сізге, девушка. Nossa, assim você me mata. Ai, se te pego, ai, ai, se te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se te pego, ai, ai, se te pego. Әңгімелесіп отырық қой, не болды, Қалай не болды? Анадан бері 12 өлең айтып жатсыздар сіздер. Болмайды ғой, адам құсап күтіп отырық. Мәдениет сақтамайсыздар ма? Жығыңды ұрып жүрмін қазір, Конкретно бар ғой, қазір екі аяғың бір етікке тығам қазір, түсіндің ба, Онсыз да бір етікте жүр аяғым. Не деп жатсың сен, Қойыңыз сіз. Родной, нормально, что ты? Алып кетіңізші, анам, алып кетіңізші. Армиядан келіп, питақ қойып тек, нама, демалып отыр. Жақсы, сау бол. Жақсы, сау болыңыз. Сашаны ұстамаңызшы мен. Все, ренжіме, родной, конкретно. Қате бізден конкретно. Нагло қарадың ғой, че-то. Дерзко қарап тұрсың ғой, братишка. Қойшы. А? Қойшы ма? Қойыңыз деймін, ағай. Ағай, қойшы. Ағай, қойыңыз. Мәдениет сақтаңыз, қыздардан ұялыңыз, ағай. Не болды де? Недостой, не? Жүрші далаға шықшы. Мамалатам, жүрші далаға, Натуре айтып өттім. Тұрмай ақ қоям ба деп едім, тұрғыздың ғой. Не айтыпсың сен маған? Не айтыпсыңдар сендер маған, а? Не қыл деп тұрсыңдар сендер маған, а? Не болды, нормально, отырып қой мына жерде. Не әңгіме мына жақта? Сен маған танып тұрмын ғой мен сені. Білесің ба мені? Мен сенің братандарыңмен жүремін ғой мен. Білемін ғой. Сен задний беретін боласың ғой. Білемін ғой. Нормально, отырсаңдаршы. Отыра алмайсыңдар ма, тараңдар ол. Құрар! Кетейік, кетейік, құрсын жүр. Маша, кет, не қылсың мен? Кет, Балжан, кет, Машаны алып кет, жүр, жүр, жүр. Маша, Маша. Қатып қалдық қой, бұл шеше, родной, Ё-моё, қайда етіп қалды аналар? Кешір, счетты кім төлейді? Нагло айттың ғой, братишка, не болды натуре, жүрші сыртқа, Ұнайды, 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 ұнайды. Маған осы шоу ұнайды. Ешкім түсінбейді, таңдауым осы. Машаны көрген жай тұрмайды. Басталды. Басталды. Как будто бар ғой, андай бар ғой. Машаның бір 40 жылдығын бір кәдімгі. Хайп, жүрсіңдер шайып, ішіп алсаң кайф, айтпа өйтіп тай. Ұнайды.